Қайырлы күн оқырмандар, арнама тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Архатқа етектегі бір шопанның баласы атылып өліпті деген суық хабар жетті. Естіген құлағына сенбей, қатты есеңгіре. Отар аралап жүргенде оны бір жар рет көргені бар. Соңғы рет онымен кішкентай қарындасының қазасында ұшырасты. Не бір адам шошырлық уақиғалар бұл өңірдің басынан өткен шығар. Десе де, дәл мынадай қос сұмдықтың қатарласа келуі ақылға қонымсыз ақ. Тегі, қайғы қасіретті, бірін кем, бірін артық деп салыстырудың өзі де сорақылық болар. Архат айналма көш жолмен жүруді қаламады. Қасқа тауға тіке салып, көктеудегі жұрттың дәл төбесінен түсуді ұйғарды. Ол атына қамшыны төпелей басып, Алатаудың бір өркешіне өрмелеп шықты. Арғы еңісте, аяқ астында кең жайдақ жатыр. Әр-әр тұстан түйенің құмалағындай қоңырайып, томпайған киіз үйлер сол маңда ақ жүгірдей бытырай, шашыла жайылған ұсақ малдың нобайы байқалады. Мына тіктен төмен қарағанда, етектегі солтүстік-батысқа жайылған сары, дала, күші қиыр жоқ секілді сағымданады. Ал көгілдір мұнарға ұқсап, шығысын көмкерген жалаңаш көл талықсып барып, көзге болар-болмас болып бедерлене қалқыған Тарбағатай тауының сілемімен шектеледі. Осынау Алтайдың ұлы Тарбағатай мен алып Алатаудың бас түйістірген тұсын ертедегі ел Жоңғар қақпасы деп атап кеткенді. Архат аттан түсіп бойын жазды. Шөкімсіз көк аспан көз ұялта тұнып тұр. Кенет сол көктің шырқауынан шұбатылған аппақ будақ пайда болды. Бастапқыда Архат соңын түтіндетіп ұшып бара жатқан реактивті ұшақ болар деп ойлады. Бірақ іздің көлемі мен бағыты өзгерер емес. Ол бір тесіктен атқылап шығып жатқан буға ұқсайды. Қанша тесіле қараса да ол аспандағы қазанды көре алмады. Уақыт өткен сайын будақтаған құбылыс төмендей мимырт жатқан жайдаққа бірте-бірте шөгіп бара жатты. Осынау ғажайыпқа таңырқай қарап тұрған Архат өзінің қайда келе жатқаны қаперіне қайта оралғанда үстіне мұзды су құйғандай титіреп кетті. Әлгінде ғана қос бүйірін соғып ентіккен, енді тыңайып, ауыздығын қаршылдата шайнап, отқа сұрана бастаған атына қарғып мінді. Қос өппеден ыңқ еткізіп бір тепті де, иректей төмен құлдаған жалғыз аяқ жолға салды. Қабырға жолмен ырғатыла бір оң, бір солға бұрылып, етекке шұғыл түсіп келеді. Бір қабақтың астынан малшы үйі қараң еткендей болды. Қайшылап қайта айналып сол тұсқа оралғанда, есік алдындағы қараң-құраң қыбырлаған, бойлары сіріңген шиіндей ғана кісілерді көз жалды. Қасіретке ұрынған осы шаңырақ болды ғой деп түйді Архат ішінен. Бұл үй 2-3 жасар кішкентай қыздарының қырқын да беріп үлгермей, тағы қазаға душар болды. Қырсық бір айналдырса, шыр айналдырады деген осы ма екен. Отағасы қамауда жатыр. Сол кішкентай қыздың өлімі бойынша тергеуге алынған. Қайғы жұтқан байқұс ана мен қаршадай ұл малжанға ие болып, осы күнге дейін жеткенді. Жоғарыдағы басшылардың «шыдай тұрыңдар». Кісі табылған күні отарды өткізіп, мүлдем босайсыңдар деген уәдесінің қисына жуық маңда келе қоймаған сынды. Мемлекет мүлк адамның жанынан да артық саналатын кезең еді. Шығын шығарсаң бас еркіңнен айырылып, өміріңмен өтейсің. Бұл елдің заңынан Құдай тағаланың өзі де жүрексінетіндей еді. Архат тізгін ұстап келе жатқан қолының тырнағы өсіп кеткенін байқады. Қасында ешкім болмаса да ыңғайсызданып атын тежеп жерге түсті. Тазалық туралы елге сабақ айтады. Ал өзінің жүрген жүрісі мынау. Тегі салт бастылықта ер адамға оңай емес. Ұшарын жел, қонарын сай білген түйе қарын секілді. Отар-отарды аралап, олардың балашағасына екпе жасап, дәрі-дәрмек үлестіріп, сырқаттарын емдеп, ел қыдырған кезбе сияқты үздіксіз жолда болудың салы осы. Иә, оғуын оқып, таңдап алған қызметі. Бұған да еті үйренді. Ара тұрауданға есеп беруге барғанда арасынан уақыт тауып, ауылыны да соғып қайтады. Бір бай шабанның қызын алып, қуансаңшы бізді. Деп жеңгелері тиіссе, атанасы да қартайғандарын айтып күңкілдейді. Оқу бітіргеніне жыл толған жоқ, сосын бара салып кімнің қызына жармаспақшы. Қызық осыларда. Қанжығадағы дәрігерлік қапшықтан кішкентай қайшы шығарып, тырнақтарын оқпен алып, оны бір жыртым бинтке орап, тобылғының түбіне көмді. Бұнысы анасынан үйренген ғадет еді. Бір тал шашың мен бір тал тырнағың аяққа тапталмасын деп құлағына құйған тәлімі. Бұл неге олай, неге бұлай деп сұрауға болмайтын, тек орындауға тиісті қағидалардың бірі еді.
Қайшыны спиртпен тазалап сүртіп қалған құралдарға араластырмай, қапшықтың жеке қалтасына салды. Ешкімнің көзіне түспеуі тиіс. Әсіресе аналардың депіштей түйді. Қайшы деген сөзді естісе, өзінің де денесі дір ете түсетінді. Үйдің айналасында 10 шақты адам жүр. Осы төңіректегі отарлардан жиналған жұрт болар. Әйелдер қазан ошақ маңында бір жар еркек отын жарып, енді екі-үшеуі үпір-шүпір бір нәрсеге жабыла төнген. Сірә мал сойып жатқан тәрізді. Тағы бірлері алқабудан отырысып, әлденені талқылап жатқан сияқты. Солардың бірі таудан төтеліп түсіп келе жатқан салт аттыны көріп, дауыс шығарма дегендей екі қолын қайшылап көрсетті. Архат былайда бауырымдап шабуды ойламаған-ды. Таяп келгенде қолына таяқ ұстап, марқұмды жоқтап тұрған ешкімді байқамады. Айнала сілтідей тынып, ішін тартқан бір қатерлі тыныштық сезіледі. Төбедегі көкке көз тастады. Манағы биік шырқаудан ескен ақшуланның бауыры жуандап, балапан басатын қаздай жазыққа талтая бастапты, келе жатыр. Деген оқыс дауыс естілді. Жұрт түрегелісіп жазық жаққа ошарыла қарады. Соңына ақшаңдақ шұбыртқан қара ноқатқа қадалды. Олар қастарына келген Архатты елегенде жоқ. Өз әңгімелерімен болып тұр. Баланы әкететін шығар. Десе біреуі екіншісі, әрине, әкетуі тиіс деп күмін жейді. Ол үшінші бір сауаттырағы, сойып сараптама жасайды деп нығыздады. Оған қарсы дау шықты. Ешкім атқан жоқ, өз атылып өлді ғой. Бәрібір заң тәртібі солай. Әй, қойсаңдаршы. Әңгіме қылатын жайт емес қой, не болды соңша өзі үреп, деп үлкендеу біреу бұларға тиім жасады. УАЗ 469 жеңіл автокөлігінен сықия киінген, 2-3 сұсты кісі түсті. Олар ешкіммен сәлемдеспей, қаздай тізіліп киіз үйге кіріп кетті. Баланың басшағында анасы отыр. Оның қасында ақ халатын желбегей жамылып, қан қысымын өлшеп, Архат дәрігерлік көмек көрсету үстінде еді. Кіргеннің бірі қатқыл дауыспен мүрденің қасыңнан бәрің шығыңдар, деді. Шыты қисайып, шашы жалбырап кеткен ана, өзің мүрдесің. Ешқайда шықпаймын, деп болар болмас сыбырмен ашына қарсылық танытты. Біз баланың денесін қарауымыз керек. Ей, сен кімсің өзің? Дәрігермін. Дәрігер болсаң, салсаңшы мына кісіге тыныштандыратын бірдеңені. Баланың анасы үйді басына көтере жоқтауға салды. Қайғының ауырлығынан шашын ұстап жұлып, азынаған даусынан барша жұрттың қабырғасы қайысты. Бақытсыз анамен ел қосыла жылады. Ішке екі-үш әйел кіріп, өзін өзі жұлған ананы бой бермесіне қарамай қолтықтап, сыртқа сүйреп шығарып, киіз үйдің қалқасына жайылған көрпеге апарып отырғызды. Сосын оны жан-жақтан қоршап, сабырға шақыра бастады. Алланың салғанына дауа жоқ. Керек болған соң алды. Ондай Алланың маған керегі жоқ. Қайтарсын, құлынымды. Ойбай күпір сөз айта. Өзің кәріне ұшырайсың. Маған енді бәрібір. Аллам сақтай көр, кешір ақымақ пендеңді. Қайғы не дегізбейді деп зәресі ұшқан бір әйел қасірет шеккен анадан аулақ қашты. Қалғандар да жағаларын ұстап шошынды. Байқұс ана қайғының салмағын көтер алмай, ақылынан алжасқан шығар деп шешті іштерінен. Киіз үйден үсті кісілер шығып, арасындағы лауазымы ең жоғарысы болуы тиіс, біраздан соң жүк көлігі келеді. Мүрдені соған тиіп, ауданға апаратын сен боласың, деп Архатқа сұқ саусағын кезет. Ал қалғандарың өз шаруаларымен айналысыңдар. Малды, үйді кім қарайды? Дегенге, малды қарауға кісі әкеле жатыр. Оған дейін сен қарайсың, деп тас төбесінен ұрғандай сұрақ қойғанның өзіне бұйырды. Астапыралла, ебі кеп қапты, деп тұрғандардың біреуі атына қарай жүгірді. Төңіректің бәрі қара көлеңкеленіп, сазара ішін тартқан сұмдық сәл пәлден соң бейкүнә балапанның ажалына аза білдіріп, аңырай жөнелгелі тұрған сияқтанды. Жұрттың былайда жұтаған көңіл күйін бойларында аяушылық пен жылу жоқ, мына сазбеттердің қылығы мен ұсқыны тіптен күйзелтіп жібергендей болды. Олар шендеріне қарай тиісті орындарына жайғасты да, келдік еке кеттік деп елге ымыра танытпастан ызғыта жөнелді. Иә. Енді біраздан соң аспан мен жер астасып, түйе шайқалып, ешкі аспанға ұшатын шақ басталады.
Манағы қоштаспастан атына мініп тұра қашқан кісінің бағы жанып, ұяттан жерге қарап кете алмай тұрғандар азапқа түсті. Бір-бірімен сыбырласып кетудің амалын қарастырды. Өлген адамға енді еш көмек жоқ. Тірі кісі тіршілігін жасауы тиіс. Жүректері дауылағандар сырғақтап аттарына бет алды. Ағайыншылығы мен аралас-құраластығы барлар әлі де кібіртіктеп тұр. Кімнен рұқсат сұрауды өздері де білмейді. Қара жамылған ана ештеңені ұғып отырған жоқ. Түнерген төңірекке өзі де сіңіп кетердей болып құр сүлдері ғана бозарады. Бір әйел білегін сыбанып кебінін тездетіп тігу керек. Күн бұзылып барады. Қайшы таппадым деп жолында. Жап аузыңды. Кебінге өзің оран. Баланың киімі де. Сенсіз де тігеміз. Асықсаң кете бер. Деп егделеу әйел оны тиіп тастады. Анау орынсыз сөгіс естіген адамша бұртан етті. Не деп қойдым соншама, аузыма қақпақ қоятындай. Жап дедім ғой аузыңды. Деп егделу әйел оны желкеден бір тиіп, аулақ жерге жетектеп алып барды. Сен ақымақ қатын, байпа. Қайшын айтқанда қайғы жұтқан байқұстың түрі қалай бұзылғанын. Астапыралла, тарс есімнен шығып кетіпті. Сол қасіретті күннен соң бұл үйде ешкім қайшы ұстамайды. Аллам кешірсін, о жаратқан Құдай алжасыппын. Кешіріңіз, сіз де. Қайтыс болған баланың есімі Ерден еді. Наурыз мерекесі қарсаңындағы оқу демалысына шығып, қыстаудағы ата-анасына келген кезі. Әсіресе аяғы шығып, тілі бұлдырлаған кішкентай қарындасын қатты сағынғанды. Гүлдерай анасына тартқан мойыл қара көзді, маңдайы жазық, өруге әлі жетпесе де, қазірдің өзінде жалбыр қара шашынан толқынданған тығыз қолаң аңғарылған. Ағасының келгеніне төбесі көкке жетіп, қуаныштың зор мәртебесіне бөленген сол болды. Ерденнің соңынан қарыс қадам қалмады. Енесінің артынан ерген арүрпек балапан дерсің. Анасы істігіп отырғанды. Қыстың қысқа күні тез суалады. Ерде мектебіне қайтқанша жаңа кәзекей тігіп беруді мұрат еткен болатын. Гүлдерай біресе анасының ісіне араласып, енді бірде кітапқа шұқиған Ерденді оқытпау үшін қолындағысына әдейі таласып, көңілін өзіне аударғысы келіп, арпалысып жүрген. Бір кезде үлгі пішіп болған соң, жанына қоя салған анасының іс қайшысын ұстап жалт берді. Анасы абыржып, «Қалқам, қойшы, мама!» деп жалбарына қолын созды. Гүлдерай еркелігі басым түсіп, қайшының қос саңлауына саусақтарын іліп алып, анасы сияқты бір нәрсе кескендей шықылдата қайшылады. Ерден де басын көтеріп, «Мә, кітап оқи ғой!» «Кел екеміз оқиық!» деп қарындасын азғырды. Балапан өз дегеннен қайтар емес. Алдаусыратқан ағасына да көнбеді. Қап, мынаны ай, ә. Деп Ерден атып тұрғанда қайшыны шайнаңдатып, бет алдына ұстап тұрған Гүлдерай шырқырай қашты. Ерден сол демалыстан мектебіне қайта оралмады. Әкесін ауданнан келген заң адамдары алып кетті де бір отар малға анасы екеуі ие болып қалды. Жібереміз деген кісісі де жуық маңда келе қоймады. Ақыры жер аяғы кеңіген кезде елмен ілесіп, бұлар да етекке түсті. Әрине, іргелес малшылар келіп көші-қондарына қолғабыс жасасты. Қапияда көз жұмған кішкентай қыздың қырқы да таяп қалыпты. Ел болып, жұрт болып оны да өткереміз деген демеу сөздер айтылды. Үш айлық демалыста әкесіне серік болып, шаруаға ерте төселген Ерденнің малсақтығы осы қиыншылық сәтте анық аңғарылды. Күні ұзақ қой соңында жүріп келсе де шаршадым, шалдықтым деп шағымданбады. Сырт порымы тірі баланы елестеткенмен жетіліп үлгермеген ішкі жан дүниесі өліп қалған тәрізденді. Оның бойындағы жылжыған қан мұздай суық еді. Ит құстан құйық орған ба дегендей заң адамдары әкесінің қос ауызды мылтығын заттай дәлелдеме ретінде тәркілеп әкеткенді. Ал жүктің арасында оқтаудай ғана .39 шағын калибрлі мылтығы тығулы жататын. Кейінгі кезде Ерден мал баққанда, анда-санда қой күзетіне шыққанда да соны иығынан тастамады. Жатарда біссімілә, рахман рахым, тыныштығыңды бере көр алам. Деп пәле жаладан сақтайтын әкесінің батасын қайталап, мылтығын тарс құшақтап жататынды шығарды.
Бірде кешкісін малды тор көзсінмен қоршылған шалыға қамаған соң, үйге кірмей, әкесі құсап әрнені бір ұстап, сипалақтап жүріп алды. «Балам ау, тамағың суып кететін болды ғой. Кірсеңші үйге», деп анасының дауыстағанына да елең етпеді. Шыдай алмаған анасы ерденнің қасына келіп жетектеп әкеткісі келді. «Сұмдық ай, қолың мұздай ғой. Тоңып қалдың ба?» деп шошына сұрады. «Тоңған жоқпын. Шым от боп жанарда тұрады. Айналып кетейін, қарғам. Сенен басқа менде кім қалды? Сен аман болшы. Жүр ыстық шай ішіп бойыңды жылыт. Күні бойы түздесің». Ана мен бала талайдан бері пілтесі қиылып, пөзірі сүртілмеген кәресін шамның қораш жарығын сағалап, бөтен кісілерше тоң торыс шайларын сораптап, аракідік қасыққа қол созып, астарын самарқау ішіп отыр. Араларында айтарлық сөз қалмағандықтан емес, ауыздарын ашса, қос дауысқа салып азынап қоя беретіндей құсадан қорқады. Ес болсын деп бір әңгімені алымен ойша суыртпай бастаса, оның бір ұшы кешегі қайғыға кептіреледі. Екеуінің де көз алдына сол бір жан түршігерлік сурет қалықтап шыға келеді. Асқа түйілгендей іштегі қайғыдан тұншығады. Шашы жалбырап, екі көзі мөлдіреген гүлдер айлары арттағы бір қуыстан тығыла-тығыла шаршағанын айтып, жайраңдап қастарына жетіп келетіндей үміттенеді. Баласының басынан сипамақ болып анасы қолын созды. Ерден төмен қарап, дастарқандағы нан түйірін шұқып отырған. Тосын нәрсе басына тигенде ол селк етіп артына жалт қарады. «Гүлешім, сенбісің?» деп орнынан атып түрегелді. Сосын қараңғы қалтарыстың бәрін тексеріп шықты. Ешкімді таба алмағаннан алған кейіпте анасына жабырқай қарады. Ерденнің көзінде бағытынан адасқан бір суық сәуле шығар жол іздегендей ойнақшып жалт-жылт етті. Анасының бойы мұздап сала берді. Өзіне қарап тұрған бұл бала төсін алғаш еткен төлбасы ерден емес, соған ұқсайтын жанарынан көрдің ызғары ескен елес секілденді. Ана жүрегі қанжылап басын шайқап, дәрменсіз теңселгеннен өзгеге шамасы жетпеді. «Мама, Гүлешімді сағындым. Қасына барғым келеді. Басынан сипап еркелеткім келеді. Ой, бұл жарытпаған қу құдай. Енді бұны да айналдыра бастадың ба? Қай керегіне жаратқың келді? Оның орнына мені ал», деп анасы зарға басты. Бір ғажабы, ерден анасы сияқты жылап сықтамады. Өзін тым салқын қанды ұстады. Анасының алдына жатып, «Мама, басымнан сипашы. Сенің алақаныңды ол ұмытып қалған шығар. Мен оған мамаңның алақаны осындай деп айтып барайын», деді. Мына сөзді естігенде байқұс ана есінен тана зар еледі. «Айтпа ондайды. Сен ешқайда да бармайсың. Жібермеймін құлыным. Мама, жылама. Гүлешімді оятасың. Ол осында. Тек жеке жатқысы келіп бізге жоламай жүр. Мен оған баратын жолды бір кинодан көргем. Тіпті оп оңай екен». Күллі төңірек түнере тұтасып, үңірдің түбіндей қараңғылық қайналды. Жоңғар қақпасынан екпіні сәт сайын үдеген арында жел асынан. Ертедегі бір аңыз бойынша сол қақпаның аузындағы тас күркедей ебі деген бір жалмауыз кемпір отырадымыз. Ол көңіл күйі бұзылған сәтте осылай үш күн, үш түн тынбастан шықынып, ішіндегі шерлі желін әбден шығарып болғанша үрлей беретін көрінеді. Бір кездері ебінің күркесінің есігін әлдекімдер таспен қалап бекітіпті де. Амал нешік еңбектері зая кетіпті. Кемпірдің қуатының кереметтігі әлгі ойдай тастарың шаң тозаңша бұрқырай ұшып, бір көш жердегі жалаңаш көлге топырлай тоқтылыпты. Содан бері көлдің суы ешқашан тұнбай, ақ айран болып жатадымыз. Мәйт тиеген жүк машинасы жер бауырлап әрең келе жатты. Құйындатып соққан қара дауыл қадам бастырар емес. Қара шаңмен ілесе ұшқан ұсақ, қиыршық тастарда бытыра секілді тиген жеріне таңба салып, көліктің ағаш кузовын саусақ ойнатқандай сытырлатып, брезент бүркемесі жалп етіп түрілгенде, ішіндегі ахаттың беті қолында инеше қадалады. Баланы ораған көрпені жұлмалап, мәйітті көтеріп ала кеткісі келгендей аласырады. Архат ерденнің жансыз денесін кеудесімен көлегелей құшақтап, ебі кемпірдің сумаңдаған қолдарын тигізбеуге тырысты. Осындай арпалыс үстінде ерденнің анасын кабинаға отырғызғанына риза болды. Өйтпесе, шопырағасы бастапқыда бұған жас болған соң жаны ашып. «Сен мұнда отыр.
Баласының қасына шешесі отырсын деген еді. Мүрдені тиіп жүрер сәтте ерденнің анасы талықсып аяғын басуға шамасы келмеді. Архат оның қан қысымын өлшеп тиісті ем-домын жасаған соң кабинаға отырғанын жөндеп шешті. Ең құрмағанда қасында қарайтын кісі болар. Өліктің тәтті қоламса иісін мына құтырған жел түгілі алапат дауылда баса алмайтын тәрізденді. Архаттың жүрегі айнып, бұл иісті өмір бақи ұмытпайтындай мөлшерде иіскеп, мәйітті құшақтап бара жатты. Ерденнің әкесі 30-ға келгенде Шопан таяғын өз әкесінен қабылдап алғанды. Малдың қырсырын бір кісідей меңгеріп, әке қолқанаты болып өсті. Мына кішкентай Ерденді де өзі көрген тәрбие жолымен баптап, оқымысты болама, шаруа адамы болама, бәрібір ісіне тыңғылықты етуге тырысты. Ол өзінің отбасын өте құрметтеді. Әйелі ауылдың ажарлы қыздарының бірі саналған. Екеуара ортақ туындаған ынтық сезім арқасында бастары қосылды. Кішкентай Гүлдерай анасының аузынан түсіп қалғандай болса, Ерден өзінің көшірмесі секілді еді. Қаршадайлығына қарамастан үлкен адам сияқты әр сөзімен ісіне жауапты қарап, мазмұнды бала болып өсіп келеді. Ертеңгісін ғана шыңылтыр шымшыма аязы қалған қыстың қабағы жадырап, көктемге дес бере бастаған кезең еді. Біраз уақыт тыр бет алмай, қолдың шөбіне қарап қалған мал тұяқтары жер таптап, ұйысқан ескі шөптерді тебініп, түбіндегі қылтима көк қияқтарын сүйісіне жейді. Ерденнің әкесі малды қыстау маңындағы бақылауға ыңғайлы ашық қыратқа аударып, өзі бірер шыны шай ішіп, сосын гүлдер айын шөпілдетіп, шөлін қандырып келе қоймақшы болып, атын желдіртіп үйіне бет алды. Ит құсқа дауа жоқ. Көзің тайып кетсе, дүрсе тап береді. Қарайған бұтаның түбі толған қауіп дерсің. Тегі қарына ашпаса қасқыр малға тиіспейді деген бекер сөз. Марқұм әкесі айтып отыратын, пиғыл атында тұрған жоқ па қасқыр деген. Олар атымды шығарам деп ойрансап кетеді. Яғни қас қылып қырады. Сол себептен малшы иығынан бір сәтке мылтығын тастап көрген емес. Атын атағашқа байлап үйінің есігін енді ашқанда ар жағынан азан қазан дауысты естіді. Өзіне қарай өң түсі жоқ жүгіріп келе жатқан әйелін көрді. Ол тілі байланып қалғандай қолын артына қарай бұлғап, сермей берді. Отағасы еңкейіп ішке кірді де көз алдындағы көріністен төбе шашы тік тұрып, қалшиды да қалды. Гүлдерайдың қайшы қадалған екі көзінен қарақан жосыла ағып, бір көзінің қарашығы сыртқа салбырай шығып кетіпті. Сәби қолдарын жан-жағына дәрменсіз жайып, ұшуға жетілмеген қанатын сабалаған балапан тәрізді еді. Оның нәресте жүрегі қандай қасіретке душар болғанын сезіп те тұрмаған секілді. Жылап дауыста шығармады. Жанарына шаншылған бір сұмдық оны қыбыр еткізбей, ауаға шелегелеп тастаған сыңайлы. Оның артында көзі алақандай болып тұрған Ерден. Үлешім мамасына қайшына бергісі келіп еді. Үлгере алмады. Етпетінен жығылды. Оны ойыншық деп қалды. Деп қарындасына ара түскендей шыршыр етеді. Отағасы басына шыңылдайлап берген ыстық қанды сезді. Алдының бәрі мұнартып барып жоғалды да, дәл қазіргі қатал көрініс айтатынды. Сосын оның санасын әлдекім жетектегендей, Гүлдерайдың келешегін үңгей жөнелді. Қолына таяқ ұстаған, әбден қажыған, жанда бірде бір жанашыр жоқ, зағип әйел бейнесі алдынан шықты. Ол елес Гүлдерайды өзіне қарай шақырып тұрған тәрізденді. Енді бір сәтте Гүлдерайды көлейлеп, маған не қыласың? Дегенде кекесімен бұған қасқая қарады. Отағасы иығынан мылтығын жұлып алып кекесінде елеске қорғасына құйылған дара оқтарды қос ауыздан жарыстыра жөнелтті. Ерден таң елең алаңда түрегеліп күзеттен талықсыған анасын үйге жіберіп орнына өзі қалды. Ертеңгілік салқын бойын лезде ширатып ұйқысы тез ашылды. Мал күзетісіп жүрген 2-3 ит бұны өзімсініп әр қайсысы бір-бір сүйкеніп өтті. Таң алдындағы алаңсыз тыныштықты әлдилегендей күллі мал марғау күйге бөленіп тырс-тырс кесеп жатыр. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет.
Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.